14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Уақыт атты дүлдүл дүбір қағып, тағы бір жетінің желкенін қайырдық. Сенбінің кеші эфирде айшықты айтулы оқиғаларды талдайтын сараптайым, тізгін Шерхан Мұратбекұлында. Халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негізі. Мемлекет басшысының биылғы жолдауы осылай аталады. Қасым Жомарт Тоқаев маңызды құжатта елдің алдағы даму стратегиясын айқындап берді. Атап айтқанда, пандемиядан кейінгі кезеңдегі елдің одан әрі дамыту, денсаулық сақтау жүйесінің тиімділігін арттыру, сапалы біліммен қамту сондай-ақ, өңірлік саясатты жетілдіру мен еңбек нарығындағы тиімді экожүйе құру. Саяси жаңғыру адам құқығын қорғау мен ұлтты ұйыстыруға бағытталған бастамаларын жариялады. Қазақстандықтардың әл-ауқатын арттыру өзінің президент ретіндегі басты мақсаты екенін айтқан Қасым Жомарт Тоқаев бұл мақсатқа жету үшін 5 негізгі бастама жайында атап өтті. 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап елдегі ең төменгі жалақы мөлшерін 42.500 теңгеден 60.000 теңгеге дейін көбейту туралы шешімін жария етті. Екіншіден, соңғы 10 жылда кәсіпорын иелерінің табысынан 60%-ға артта қалып келген еңбекақы қорын көтеру қажет деді президент. Осы орайда үкіметке жұмысшылардың жалақысын көтеру үшін бизнесті ынталандыру шараларын әзірлеу тапсырды. Ал қарамағындағылардың жалақыларын өсірген жұмыс берушілерге сатып алуларда жеңілдіктер қарастырылып, мемлекеттік қолдауда басымдық берілмек. Нақты жоспар жасап, соны жатырмыз. Біз қолға алған игілістің бәрін соңына дейін жеткіземіз. Кез келген кедергіні еңсеріп, қиындықты жеңуге дайынбыз. Мен мемлекет басшысы ретінде халық үшін барлық күш-жігерімді жұмсай беремін. Президент зейнетақы қорындағы жинақтың алуға болатын бөлігін отбасы банктегі есепшотқа аударып, сол арқылы баспана сатып алуға рұқсат беру керек деп санайды. Президент халық қалаулыларына әрбір заң жобасының қырсырына терең үңіліп, оны сапалы дайындауға баса назар аудару қажеттігін тапсырды. Халықтың мүддесін қорғау жолында әрдайым табандылық таныту керек екеніне ерекше тоқталды. Яғни әрбір шешім елдің сұранысында, мемлекеттің мүмкіндігінде ескере отырып қабылдануы тиіс. Зейнетақы жинақтарын мерзімнен бұрын пайдалану туралы бастама экономикаға айтарлықтай әсер етті. Ең бастысы, оның әлеуметтік ықпалы айрықша болды. Осы шараның арқасында миллионнан астам азаматымыз тұрғын үй жағдайын жақсартты. Кейбірі ипотекалық қарызын азайтты. Жалпы экономикалық дамуымызда оң үрдіс бар екені сөзсіз. Алайда бүгінгі ахуалдың әлі де күрделі екенін ашық айтуымыз керек. Қазақстан коронавирусқа қарсы вакцина жасап шығарған әлемдегі санаулы мемлекеттің бірі. Біздің вакцинамыздың тиімді әрі қауіпсіз екендігіне еш күмән жоқ. Қазір Қазбаққа басқа елдер тарапынан да сұраныс бар деді президент. Сондай-ақ ол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында тіркелген вакциналарды тезірек сатып алу қажет екендігін баса айтты. Үкімет пен негізінен президенттің тапсырмасымен көп дайындық жұмыстары жүргізілді. Дәрі-дәрмек бәрі жеткілікті қазір. Қоймаларда ең кем дегенде 2 айға жиналған бәрі бар. Сондықтан ол қай сала болмасын медицина жағы бізде өте жақсы дамып келе жатыр. Қасым Жомарт Тоқаев мемлекет басшысының саясатына күмәнмен қарайтындар, жұмысын атқара алмайтындар, уақыт өткізіп босқа отыратындар мен президенттің тапсырмаларын орындаудан жалтаратындар болса, қызмет орындарын босатулар керектігін жеткізді. Біз қазір дамуымыздың шешуші кезеңіне қадам бастық. Мемлекеттік аппарат бір тұтас механизмде жұмылып жұмыс істеуге міндетті. Тек сонда ғана біз мақсатымызға жете аламыз деді президент. Жойқын жарылыстан жапа шеккендерге жәрдем ретінде парламент сенаты депутаттары бір күндік жалақыларын жамбылдықтарға аударма. Жағдайда көзбен көріп, мұндағы жұртшылықтың халін білмекке Жамбылға арнай келген сенаторлар осылай деді. Абдалла Нұралиев пен Бекболат Орынбеков қапияда шейіт болған ерлердің рухына құран бағыштап, ауруханада ем алып жатқан азаматтардың көңілін сұрады. Сондай-ақ халық қалаулылары арнайы құрылған штабтың жұмысымен де танысты.
Байзақ ауданында орналған оқиға байланысты құрылған штабтың жұмысы жалғасуда. Штаб мүшелері ғылыми зерттеу қызметкерлерден бірге іргедегі үш елді мекендегі тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарда түгелдей зерттеді. Қазіргі таңда жөндеуді қажет ететін 118 жылжымайтын мүлік анықталса, оның 106-сы тұрғын үй, 12-сі коммерциялық нысан. Ал Тараз жұрты жойқын жарылса жазым болған қызметшілердің жұмысының алдына ашылған еске алу алаңшасына гүл шоқтарын қойды. Көбісі ерлікпен қаза болған құтқарушылар мен шаһардағы өрт сөндіру бөлімінің алдында осылай бақылдасып қалды. Байзақ ауданында орын алған өрт пен жарылыстан қаза тапқан әскери қызметкерлердің жақындары мен туыстарына мемлекеттік наградалар табысталды. Сондай-ақ атқарушы билік өкілдері апаттан зардап шеккендердің барлығына қолдау көрсетіп, тиісті көмек жасаларын жеткізді. Сондай-ақ өңір басшысы Бердібек Сапарбаев Жамбылдағы жойқын жарылыстан қаза тапқан азаматтардың қайғысына ортақтасып, отбасыларына елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен президент Қасым Жомарт Тоқаевтың атынан көңіл айтты. Дүйім жұртты дүрбеленге салған Байзақтағы алапат жарылысқа қабырғасы қайыспаған жан жоқ. Оқыс оқиғада 15 азаматымыз қаза болып, жүздеген адам жараланды. Қызмет бабында қапияда көз жұмған әскери қызметшілер мен өрт сөндірушілерді бүкіл қазақстандықтар жоқтады. Ел президентінің пәрменімен 29 тамыз жалпыұлттық аза тұту күні болып белгіленіп, көк байрағымыз төмен түсірілді. Жамбылдағы жұртының қайғысын бөлісуге келген халық қалаулылары жерлестеріне қолдан келгенше көмек қолын созатындықтарын жеткізді. Бұл болмауы керек еді. Енді осыған оған байланысты өздеріңіз білесіздер, құралық ақпарат құралдарында айтылып жатыр. Мемлекет басшысы тарапынан нақты шаралар қабылданды, комиссия құрылды, министрлер келіп, олар жұмыс істеп жатыр. Мен ойлаймын, бәрі орнына келеді, сенатта да осында бір күндік айлықтары жалақысы ретінде осында бір көмектер болады. Оқиға болған күні ауруханаға жеткізілген азаматтарға дер кезінде медициналық көмек көрсетіліп, денсаулығына қауіп жоқтары үйлеріне қайтарылған. Дәл қазір жансақтау бөлімінде жатқан 4 науқастың жағдайы орташа ауыр. Ақ халаттылар олардың сауығып, аяқтан тұру үшін бар жағдайды жасауда. Арнайы сіздерге алғыс білдіре отырып, сіздердің атқарған жұмыстар ерліктен көре отырып, тағы да өзін бүкіл бұқаралық құралдар бойынша сіздерге өзінің алғысын жеткізіп отыр. Әрине, мынау шешімді тапқаннан кейін кеше қорғаныс министрі де, төтенше жағдай министрі де өздерінің жаңағы ұсыныстарын береді. Ол заң шеңберін өз шешімді табады, біз білеміз. Сенаторлар Байзақ ауданындағы штабтың жұмысында барып көрді. Айта кетсек, орын алған оқиғаға байланысты мемлекеттік комиссия құрылған. Жергілікті жерде облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың басшылығымен облыстық жедел штаб жасақталып, тиісті жұмыстар атқарылып жатыр екен. Қаза болған 15 азаматтың үшеуінің кім екенін анықтау мүмкін болмай тұр. Іздеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Жарылыстың салдарынан болған шығын көлемін анықтау үшін арнайы комиссия құрылып, жақын маңдағы үш ауылдың әрбір үйінде зерделеу жүргізілуде. Нақтылы кезеңде Байзақ ауданында төтенше жағдай жарияланған. Шамамен бір аптаның көлемінде жойқын жарылыстан болған шығын мөлшері белгілі болмақ. Бұл жерде бір жүйеге келтірген жұмыс бар. Штаб тобын бәрін көрдік. Бүгін таңда мемлекет тарапынан арнайы комиссия жұмыс жасап, ең бір күрделі мәселе шығындарды анықтау, жаңағы оған құжаттарын дайындап, төтен жағдайлар бағдар бойынша қаржы бөлу мәселесі, оны арнайы құжаттарда жеңілдіктер қарастырып отыр. Біз ойлаймыз, шұғыл тұрда бұл жұмыстар оттолы шешіп табады деп есептейміз. Мұнан соң сенаторлармен бірге облыс әкімі бастаған штаб мүшелері жарылыс болған жерге ең жақын елді мекен Қайнар ауылына арнайы барып жүргізіліп жатқан жұмыстардың барысымен танысты. Дәл қазір бұл аймаққа әскери күш құрылымдары жұмылдырылған. Таулы егерлік 6 атты әскер, ишіл иттер мен әуеден бақылайтын арнайы аппараттар үздіксіз іздеу жүргізуде. В административной территории проводится очистка от фрагментов. Инженерных боеприпасов полностью все убирает. В принципе, плановая работа идет, набор установлен. Өзге аймақтардан өрт сөндіргіш машиналар жетіп, әскерилер әріптестеріне жәрдемдесіп, тиісті көмектерін көрсетуде. Тікұшақсыз-ақ жерден 2,5-3 шақырымға дейін көтерілетін арнайы ұшу аппаратының көмегімен бірталай нәрсені анықтауға мүмкіндік бар. Жағдай жіті бақылауда, дейді. Әуе барлау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Скайлар 1 Lex әуе барлау аппаратының возможностары өте жоғары болғандықтан бізге вертолет басқа тағы да бір іздейтін
басқа да не құшақтар керек қажет етпейді осы аппараттың арқасында. Әуе барлауды 2200 метрге жоғарыдан жүргізіп жатыр. Қазіргі уақытта біз 300 метрден бүкіл жаңа болған оқиға частың аумағын қамти отырып объектілерді, очаги возгорания жанған жерлерді, жанбай қалған, жанып жатқан жерлердің бәрін тауып, жоғарғы басшыларға ақпаратты толық беріп отырамыз. Жамбылдағы оқыс оқиға ешкімге де оңай соқпады. Бірі жарынан, енді бірі бауыр еті баласынан айырылып, кейбірі күні бүгінге дейін табылмай отырған жақындарын іздеуде. Бердібек Сапарбаев қайғы жамылған халықты сабырға шақырып, қолдан келгенше көмек көрсетілетінін жеткізді. Көмек көрсетеміз біз. Бәрін түсінеміз. Бұлар негізінен бәрі жас болды. Сол отбасын асыраушылар көбісінің 2-3-4 балдары бар. Біз оның бәрін білеміз. Қазір егер пәтерлер жоқ болатын болса, пәтер алуға да көмектесеміз. Қазір біз сондай ұсыныс жасап жатырмыз. Анықталған 106 тұрғын үйдің 35-і күрделі жөндеуден өтетін болса, қалған 71-і жеңіл зақымдалған. Оларда жақын арада қалпына келтіріледі. Барлық жұмыстарға үкімет тарапынан қаралатын және қосымша бюджет өңірдегі демеушілердің қаражаттары да жұмсалады. Оның бәрін ашады қазір. Одан кейін қарайды. Сосын мына мамандар анықтайды. Қалай екен. Мына қабырға шыдай ала ма, шыдай алмай ма? Жоқ, жаңағыдай үгітіліп кете ма деп. Солай болатын болса, одан кейін бұл айтады. Мынаны усилен жасап пайдалану керек. Жоқ болмаса, қабырғасын қайтадан жасау керек. Содан кейін барып, мына біздің көмекшілер соны жасайды. Ал әлеуметтік нысандарға тоқталсақ, 3 мектепке зақым келген, әсіресе қатты зардап шеккені Жібек жолы аумағындағы білім ордасы. Ескі мектептің орнына жаңа мектеп салуға шешім қабылданды. Құрылысшылар мына 3-ші күн бүгін. Балалар жақсы істеп жатыр, азында келеді, сағат 9-да. Келеді, күн батқанда қайтады. Енді мынадай қазір өзіңізге бәрін түсіндірді ғой, үй қалай қалпына келетінін. Өзіңіз мастері келіп, прораб бастығы келіп айтты оны. Бәрін өзіне әдемілеп істеп береміз деді. Сондай уәдемен. Сондай-ақ комиссия мүшелері арнайы мамандар келген шығын көлемін анықтау және нақтылау бойынша тиісті жұмыстарды жүзеге асыруда. Жалпы бізде бүгінгі таңда 106 үй зардап шеккен, оның 35-і күрделі жөндеуден өтеді, қалған 71-і ағымдағы жөндеуден өтетін болады. Қай ауылдарда тағы да құрылыс жұмыстары басталды? Жібек жолы ауылында және де Үшбұлақ ауылында. Айта кетейік, жаңадан үй салынбайды, тек қалпына келтіру жұмыстары жүргізілмек. Сонымен қатар жарылыстан қайтыс болған төтенше жағдай қызметкерлерін толығымен әлеуметтік жағдай қарастырылып, несиелері толықтай жабылатын болады. Ерлікпен қаза тапқан халық қаһарманы азаматтық қорғау полковнигі Миржан Аймановты да жамбыл жұрты соңғы сапарға шығарып салды. Оның артында ақ шашты ата-анасы аңырап 5 баласы қалды. Миржан Аймановтар әулетінің үлкені болатын. Тұңғыш ұл болғандықтан ата-анасы да бауырлары да оған арқа сүйейтін. Да, 7-ге таман мен онымен хабарластым. Балам, сенің жұмысың бітті ма? Қай жақтасың деді. Мама деді, мен пожарға кетіп бара жатырмын деді. Пажарға кетіп бара жатырмын деді. Ол анандай жарыс, жаңағы бір нәрсе жарылады деп ол білген де жоқ. Миржан жақында ғана 45 жасқа толған еді. Өмір бойы өрт сөндіру саласында еңбек етіп, полковник шеніне дейін өсті. Адалдық пен әділдікті жаны қалайтын, кішкентайынан спортта серік етті дейді бір көскен достары. Миржанды кішкентайынан білеміз, сол кезде бойында бір қайраттылық, күш, қаһармандылық, ану әлсіздерге жақтасып, қорғап сөйтіп жүретін, енді өмір сүріп, бала шағын өсіріп, қызығын көрем ба деген кезде қыршын болып жатыр. Қаза тапқан батырлардың арасында құтқарушы сержан Арнұр Темірболатов та бар. Ерлікпен қаза тапқан жауынгерді туысқандары жер қойнауына тапсырды. Ол осы салада 2016 жылдан бері еңбек етіп келеді. Ол бұған дейін адам өмірін арашалап, талай өрттің бетін қайтаруға атсалысқан. Отан үшін отқа түс күймейсің дейді ғой. Міне дәл сол балаға айтылған әңгіме сияқты болып тұр мінекей. Өте ақ көңіл еді. Сондай жүрегі кең етті. Кішкентай бір қызы бар еді, сол қыз үшін қандай жақсы көретін еді. Шейіт болған құтқарушыларға мемлекет басшысының бұйрығымен бірінші және үшінші дәрежелі айбын мемлекеттік наградасы берілді. Олардың арасында Тәңірберген Төребеков те бар. Осындағы жас құтқарушыларға бар білгенін үйреткен ұстаздың қазасы шәкірттеріне де ауыр тиген. Ол жарылыс болған сәтте оқиға орнына алғашқылардың бірі болып, өрт сөндірушілердің бригадасын басқарып барған. Барлық өртте бірге болдық.
birge жүрдік, birge тамақтандык. Авария болса да, барлык жерде birge кызмет эттик. Оксилердин алатын орны өтө үлкен. Бейбит элдин батырлары деп айтууга ауыз толтурып айта алам оксилерге. Өз мамандыктарын сүйгөнсүн осындай жагдай болуп атат деп ойлойм. Апат кезінде 13 қаһарманның өмірі қиылды. Олар ел шетінде желдің өтінде жүріп, қандай қиындық болса да қасқайып қарсы алатын нағыз ерлер. Ерлікке тағзым ете жиылғандар апаттан қаза болған марқұмдарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Өртті сөндіремін деп жүріп өмірімен қоштасқан Мейіржан Амановқа халық қаһарманы атағы берілді. Мемлекеттік награда марқұмның ұлына табысталды, сондай-ақ оның құрметіне ескерткіш қойылатыны да айтылды. Мейіржан мен мақтан тұтамын. Ол бірінші жұмысын бірінші тапқа қоюшы еді. Енді ол мен барын түсінемін. Ол несі батысы. Ол одан балдарды ондай қатерге өзі қашып кете алмайды. Жалғыз мен қайғылы емес көріп отсам қанша халық қазір егіліп отыр. Енді бұндай жағдай қайталамаса екен деймін. Сондай-ақ атқарушы билік өкілдері оңтүстік өңірлік қолбасшылығы әскери басқармасына ат басын бұрды. Төтенше жағдай кезінде қаза болған ведомстволық күзет командасының атқышы Оразбек Тәлібаевтың жары мен ұлына 3-ші дәрежелі айбын орденін табыс етті. Оразбек Дайраулы өз өмірін сол адал ісіне арнап, өзінің борышын, қызметтік борышын ақтық деп біткенше адал абыроймен орындап шықты. Да. Сондай-ақ аймақ басшысы Тараз қаласының номер 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде батырлардың туыстары мен жақындарына кездесу өткізді. Кездесу қаза тапқандарды еске алудан басталды және 1 минут үнсіздік жарияланды. Одан кейін Жамбыл облысының әкімі Бердібек Машбекұлы Сапарбаев көңіл айтты. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев пен төтенше жағдай министрі Юрий Ильин қаза болғандардың жақындарына қолдан келген көмекті көрсетеміз деді. Дәл қазір тергеу шаралары жүріп жатыр. Мен қол астымдағы қызметкерлердің сөзіне қатысты ештеңе айта алмаймын. Дегенмен бізде нақты тәртіп бар екенін растаймын. Қайғыларыңызға ортақпын. Ал апаттан соң аймақты қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Жүздеген үйлер қалпына келтіріліп, тұрғындар қалыпты өміріне қайта оралады. Диана Орынбасар, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс. Аймақ басшысы жойқын жарыстан қаза тапқан жандардың отбасыларына барып, қабырғасы қайысқан отбасылардың қайғыларына ортақтасты. Шаһит болған жандардың отбасылары бейбіт күннің батырларының есімі ұмытылмаса дейді. Сондай-ақ үкімет тарапынан тиісті көмек те берілсе деген үміттері бар. Төрт қарындасы бала жоқ басқа. Бала жоқ, төрт қарындасы бар артында. Үшеуі кішкентай кәмелетке толмаған. Әкесі 3-ші группа инвалид, шешесі міне учетта тұрады. 220-250 менен учетта бір бүкіл аудан біле. Осы соң қарап отқан сол бала мына сол келе сол тірлікті ары қарай жылжытады. Айтыңыз соған қарап отқан кішкентай кішкентай міне ең соңғысы биыл мектепке барып жаңадан. Келешек ұрпаққа жас болса да ең кішкентай біздің әлбі екен. Соған сіздерден өтініп сұрайтынымыз біз басқа ештеңе сұрап отқан атағы аты өшпесінші. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен Жамбыл облыстық мәслихатының хатшысы Махмет Қали Сарыбеков Байзақ ауданында жарылыс салдарынан қаза тапқан әскери қызметшілер мен өрт сөндірушілер Тәңірберген Төребеков, Ғафан Қуатбек, Әділет Әділбек, Сергей Заикиннің отбасыларына да көңіл айтты. Сонымен қатар қаза болған жандардың рухына Құран сүрелерінде бағыштап, олардың отбасыларына мемлекет тарапынан барлық қажетті көмек көрсетілетінін жеткізді. Қазір енді осы бүгін ертең өкіметтің шешімі шығып, өкіметтен арнайы көмек болып, біздің облыс әкімінің шешімі шығып, содан кейін материалдық қаржылай отбасына біз көмектесеміз. Біз енді білеміз, әрбір қайтыс болған азаматтың отбасын біз зерттедік.
көбісі шын айтқан кезде сол отбасын жалғыз ғана асыраушысы. Көбісінің артында ең кем дегенде, ең кем дегенде 2-3 бала қалған. Сондықтан енді оларға қарай өмір сүру керек қой. Соған біз енді барлық мүмкіндікті пайдаланып, мемлекет тарапынан сондай көмек болады. Оқыс оқиға кезінде 15 қаһарманның өмірі қыршынан қиылды. Иә, бұл оқиға кімге болса да оңай түспеген анық. Ал алдағы уақытта оқиға бойынша жарылыстың себептері анықталатын болады. Елімізде коронавирустың таралуы бойынша 2 облыс қызыл аймақтан шықты. Жамбыл және Шығыс Қазақстан облысы сары аймаққа өтті. 1 қыркүйектегі жағдай бойынша вирустың таралуы бойынша жасыл аймақта Түркістан облысы тұр. Ал қызыл аймақта Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қаласы, Ақмола, Ақтөбе, Алматы, Атырау, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Қызылорда, Маңғыстау, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстары бар. Я, қазір аймақта эпидахуал тұрақталды. Дегенмен жансақтау бөлімінде жатқан науқастар әлі де бар. Соңғы тәулікте 35-ден аса адам тіркелген. Ал індеттен құтылудың бірден бір жолы екпе салдыру. Десе де Шу, Қордай аудандары және Тараз қаласында екпе салуға ниеттілер аз. Тіпті облыстық көрсеткіштен төмен. Облыс әкімі аппарат кеңесінде аудан басшыларының жұмысын сынға алып, екпе салу ісіне екпін беру қажеттігін атап өтті. Ал өткен жылы облыс әкімінің тапсырмасымен Тараз қаласының ирригациялық жүйелеріне оны қалпына келтіру бойынша зерделеу тобы құрылған болатын. Аталған жұмыс тобы атқарған тірлігі аймақ басшысының төрағалығымен өткен жиында айтылды. Жиындардан Келбет Шәмші. Бүгінде облыс бойынша 17934 науқас тіркелген. Ал мамандар эпидемиологиялық жағдай тұрақты деп сендіреді. Алайда жансақтау бөлімінде 161 науқас ем алуда. Бұл бөлімде жатқан науқастардың дені 46 мен 65 жас аралығын құрайды. Жалпы өңірде вирусқа қарсы екпені 377 мыңнан астам адам алған екен. Жыл соңына дейін 582 мың адамды екпемен қамту жоспарланып отыр. Дегенмен екпе салдыруда облыстық көрсеткіштен ең төмен Шу, Қордай аудандары мен Тараз қаласы. Жалпы 64.8%-ға қамтып отырмыз жоспарды. Ең жоғары көрсеткіш Мойынқұм және Мерке ауданында. Ну енді төмендеу жаңа өзіңіз атап өттіңіз, Шу, Қордай, Тараз қаласында қамту деңгейі әзірге төмен болып отыр. Жалпы 43 егу пунктісі қазіргі таңда облыс бойынша жұмыс жасап тұр. Қалада 15, аудандарда 28. Вакцинаның қазіргі таңда облыс бойынша қоры жеткілікті. Аппарат кеңесінде облыс әкімі Шу, Қордай аудандары және Тараз қаласын сынға алды. Жұмыста сылбырлық барын айтып, халыққа түсіндіру жұмыстарының нашарлығын атап өтті. Әкімдерге көрсеткішті белгілі межеге жеткізуді тапсырды. Ана қала әкімімен бірге әрбір аурухананың, емхананың басшыларыменен, олар енді анау не халық бар ғой, соларға тіркелген. Солармен жұмыс істеу керек, солардың бәрі өту керек қой неден. Екпеден. Мынау болмайды. Зиялы қауым бар, басқа бар, бәрлігін тартуымыз керек, өйтпесек болмайды. Сондықтан менің сіздерден сұрайтыным, осы мынау аптада берілген тапсырманың бәрлігін толығымен орындаңыздар. Әсіресе жаңағы айтылған аудандар, Тараз қаласы. Сондай ақ жиында ертеңгі жаңа оқу жылында мектепке баратын оқушылар мен мұғалімдердің дайындығы пысықталды. Басшылардың айтуынша білім ұялары оқушыларды қарсы алуға дайын екен. Жалпы басқарма қарасты барлық мекемелер мен мектептер, балабақшалар қосымша білім беру ұйымдары 100% вакцина алып қойды. Аппарат кеңесі соңында елді мекендерді талшықты кең жолақты интернет байланысымен қамту мәселелері қаралды. Аймақ басшысы интернеті жоқ, байланысы нашар ауылдарға жыл соңына дейін жетілдетіп байланыс орнату керектігін тапсырды. Бүгінде қаладағы арық атыздарды тазалау жұмыстары жүргізіліп, 280 көшеге ағын су берілген. Оның ішінде 160 көше реттеу арқылы 120 көшеге тұрақты түрде су берілуде. Каналдарды қалпына келтіру бойынша өткен жылы бюджет есебінен 84 миллион теңгеге қант зауыты мен Қарасай тұрғын алқаптарының ирригациялық жүйелері тазалаудан өткен. Қалған көшелердің арық желілеріне су жеткізілмей отыр. Мамандар оған себеп латок жүйелерінің жылдар бойы зақымдалып істен шығуы, канал арналарының тазаланбауы арықтардың бойын қала тұрғындары мен кәсіпкерлер қоршап алған деп түсіндіреді. Ал жұмысшы тобының зерделеу барысында 6 кәсіпкерлік нысанның заңсыз орналасқаны анықталып, ісі сотқа жіберілді. 6 кәсіпкерлік нысан бойынша бүгін сотта қаралды. Бірнеше отырыстар өтті, қазір нәтиже шығады, содан кейін бұларды келіспегендерді жаңа күштеп бұзатын боламыз.
Сонымен жұмысшы топ өкілдері канал арналарын кезең-кезеңмен тазартуды ұсынды. Жоспар бойынша 7 канал арнасын және дренаж канал арналарын тазарту қарастырылып отыр. Ол үшін 329-да 4 миллион теңге көлемінде қаржы қажет. Облыс әкімі бұл тірлікті жүйелі түрде ойластырып атқаруды тапсырды. Кезең-кезеңге бөлгенде бізге ең бірінші қайсымен біз су жүргіземіз. Қайсы бізге керек, соны бірінші кезеңге қойдым. Сол арықтарды, сол көшелерді. Одан кейін арман қарай. Одан кейін жаңа айтқан анау 4 мөлтек одан сен су бармайды. Оларды ойластыруымыз керек. Қалай оған су алып барамыз. Етіп келесі жылдан болса, 2 жылда ма көреміз енді. Егер жаңа анау министрліктің бағдарламасы болатын болса, ол бізге жақсы болар еді. Олармен жұмыс істеуіміз керек. Жиын соңында аймақ басшысы жауаптыларға істі өз қадағалауына алатынын ескертті. Білім күніне орай облыста бірқатар жаңа мектептер пайдалануға берілді. Соның бірі шаһардағы нөмір 2-ші орта мектеп. 1041 бала білім алатын оқу ордасының бүгінгі келбеті тіптен ерек. Заманауи стандарттарға сәйкес соғылған білім нысанын балғындар 2 ауысыммен оқуда, оларды оқытатын 85 педагог бар. Байзақ ауданында жаңа оқу жылында жаңа мектеппен толықты. Осыған дейін тек бір оқу нысанында ғана оқыған оқушылардың 400-і енді жаңа мектепте білім алады. Құрылыс қаржысы 1 миллиард теңгені құрайтын ағарту ошағының ашылу салтанатына облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысты. Ал коронавирустың кесірінен 1,5 жылға жуық онлайн оқыған оқушылар Алтын Ұя мектептеріне оралды. Биылғы оқу жылында білім мекемелерінде алғашқы қоңырау үні сыңғырлап, алғаш мектеп табалдырған аттаған бүлдіршіндерге әліппе оқулығы үлестірілді. Дегенмен салтанатта жиынға барлық сыныптың оқушылары қатысқан жоқ. Қауіпсіздік шаралары барынша сақталып, тек бірінші сыныпқа келген балақайлар ғана сап түзеді. Тараз қаласындағы үлгілі білім ұяларының бірі саналатын Төле би атындағы нөмір 8-ші гимназиясы да білім күнін ерекше атап өтті. Сондай-ақ білім күніне орай өткен салтанатты шаралар легі облыстың барлық аудандарында жалғасты. Бір айта кетерлігі, қауіпті індетке байланысты биылғы рәсімге тек бірінші сынып оқушылар ғана шақыртылғанын айттық. Жамбыл, Қордай, Шу және Меркі аудандарындағы 1-ші 42 күні ұйымдастырылған алғашқы қоңырау жөнінде әріптесім Сапар Жамал Қоразбек баяндайды. Жебің ау қаласың, осында жыл тұрасың, жарыдай болып кіресің, таудай болып шығасың. Шаһарда білім күніне орай берілген жаңа мектептің бірі нөмір 2-ші орта мектебі 70-80 жылдары салынған бұл ескі ғимарат толығымен сүріліп тастап орнына жаңа мектеп бой көтерген. Мектептің ашылу салтанатына облыс әкімі Бердібек Мәшбекұлы Сапарбаев қатысып өзінің құттықтау сөзін айтты. Бұл әсіресе мына бүгінгі 1-ші класқа келген балдар үшін өте қуанышты. Өйткен себебі бұлар мектептің табалдырғын аттайды, бұл күн олардың есінде мәңгі қалады, ал сол мәңгі қалатын күн жаңа мектептен ашылса, ол әрине бұлына балдардың естерінде қалады, ол балдарға жақсы білім тәрбие алуына үлкен көмек мүмкіндік береді. Сондай салтанатты жиында бүлдіршіндерге буквар оқулығы табыс етілді. Бұл мектепте 118 бала білім алатын болады. Алдағы уақытта өздерінің талабы мол және де көптеген байқауларда жеңіске жетуіне бұндағы мұғалімдерде барын салмақ ниетте. Биылғы жыл біз үшін ерекше жыл. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы, Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығы, Жамбыл атамыздың 175 жылдығы, сондықтан біз биылғы жылда жақсы аяқтауымыз керек, келесі жылға жақсы негіз жасау үшін мен облыс басшылығының атынан барлықтарыңыздың білім күніменен, одан кейінгі жаңадан ашылып атқан ғимаратпенен құттықтаймыз. Барлықтарыңызға денсаулық, үйлеріңізге аманшылық, құт береке тілейміз. Еліміздің тәуелсіздігі ұзағынан болсын. Білімдінің қолында алтын шырақ. Бұндай мектептердің пайдалануға берілуі де өңірде білім саласына айтарлықтай көп көңіл жасалып жатқандығын көрсетеді. Ел игілігіне берілген бұл мектепте алдағы уақытта балғындарды үлкен биік белестерге бастайтынына сенеміз. Бүгін бұрылдық тұрғындардың қуанышында шек жоқ, себебі балаларды білім нәрімен сусындататын жалғыз мектебі бар ауыл тағы бір білім ордасымен толықты. Бұл Байзақ ауданына қарасты Бұрыл ауылындағы нөмірі 6-шы мектеп. Құрылысы өткен жылдың наурыз айында басталып, білім күніне орай оқушыларға есігін айқара ашты. Жалпы сізден жақсы білесіздер, тек қана осы біздің өңірімізде
30 жылдың ішінде 118 мектеп пайдалануға берілді. Биыл біз жылдың аяғына дейін 11 мектепті пайдалануға береміз. Оның жетеуі осы жаңа оқу жылының қарсаңында ашылатын болады. 600 балаға арналған ағарту ошағы бір мезетте 300 оқушыны қабылдауға қуатты. Заманауи үлгіде салынған мектеп ғимаратында спортзал, асхана, зертхана мен шеберхана кабинеттері бар. Оқушылар да оқулықпен 100% қамтылған. Сондай-ақ бізде мультимедиалық кабинет бар. Сондай-ақ бізге тағы да 13 кабинет беріліп отыр. Оның ішінде бізде мата өндеу, тігін тігу кабинеті бар қыз балаларына арналған, ұл балаларына арналған ағаш, темір өндеу кабинеті бар, жабдықталған толық. Сонымен қатар тағы да бізде қыштан жаңа саз балшық өндеу қол өнерін жасау кабинеттері бар. Айта кетейік, жалпы Жамбылда жаңа оқу жылында 442 мектепте 240-нан аса оқушы мектепке оралды. Ал оқу ордасының табалдырығын алғаш рет аттаған бірінші сынып оқушылардың саны 21 мыңды құрап отыр. Мектептің саны оқушылар екенін бүгінгі мереке тағы бір дәлелдеп бергендей. Індетті үдетпеу үшін жыл жарым уақыт үйде оқу, ата-анаға да, ұстаздар мен балаларға да оңайға соқпады. Биыл міне білім мекемелерінде алғашқы қоңырау соғылды. Барлық оқушылардың қатыспағаны, олар мектепте оқымайды дегенді білдірмейді. Карантин талаптары солай тек. Жақында ғана облыс әкімінің ең үздік білім беретін ұйым грантын жеңіп алған Төлеби атындағы нөмірі 8-ші гимназияда білім күні мерекесі ерекше аталып өтті. Кел балалар оқулық атауымен ұйымдастырылған салтанатты шарада бүлдіршіндер ән мен биден шашу шашып, келушілердің көңілін жадыратты. Шақырылған қонақтар жаңа өмірге қадам басқан балғындарға сәттілік тілеп, әліппені салтанатты түрде табыс етті. Мұхтар өзі айтады, бақытымды басқада емес, балаңнаңызда дейді. Сол сияқты осы ұстаздарымыз әрбір баланы білім нәрімен сусындатып, еліміздің ертеңі болашағымыз осы балаларды тәрбиелеп, саналы тәрбие, сапалы білім беретініне сенімдіміз. Өткен оқу жылының қорытындысы бойынша Төлеби атындағы номер 8-ші гимназиясы облыстық үздік білім беретін ұйым грантын жеңіп алды. Ол грант бойынша облыс әкімі гимназияға 34 миллион теңгенің қаражатын табыстады. Бұл қаражатқа гимназиямыздың материалдық техникасын, техникалық базасын жарақтандыруға жұмсалатын болады. Сондықтан да әрине бұл үлкен жауапкершілік, үлкен міндет. Алдағы уақыттарда біз осы атақты, осы абыройды сақтап қалу үшін барлық күш-жігерімізді жұмсайтын боламыз. Бұл білім ұясында гимназия ретінде 29-шы мәрте алғашқы қоңырау соғылып отыр. Талай шәкіртті білім нәрімен сусындатып түлетіп шыған алтын ұя жаңа оқу жылында 350-ге тарта оқушыны бірінші сыныпқа қабылдады. Сапалы білім аламын, еліміздің президенттен құрметтеймін, ата заңды бұлжытпай орындаймын деп ант етемін. Бүлдіршіндеріміз алғашқы рет қадамын мектепке басып отыр. Барлық ата-аналарды осы алғашқы қадам басқан балалардың осы мектепке келгені құтты болсын деп тілеймін. Білімде, білім шыңында тек қана биіктерден көріне берсін. Бүгін міне өзім бірінші В сыныбына 25 баланы қабылдап алдым. Енді білімге бет бұрып, бәрімізде сабақты жақсы оқимыз деп сенемін. Биылғы оқу жылы ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Толықтай оқытудың дәстүрлі форматында бір-бірімен қайта қауышқан оқушылар мен ұстаздардың қуанышында шек жоқ. Бала жанының бағбандары өткен оқу жылында кеткен олқылықтардың орнын толтырып, сапалы білім беріп, саналы ұрпақ тәрбиелеу басты әрі негізгі міндетіміз болмақ дегенді айтады. Елімізде жас ұрпаққа саналы тәрбие мен сапалы білім берудің маңыздылығы мен талаптарын еш уақытта назардан тыс қалдырмаған. Мәселен, алғашқы қоңырау мен соңғы қоңырау міндетті түрде соғылады. Себебі ол оқушының мәңгілік есінде қалатын күн. Биылғы оқу жылында қала іргесіндегі Жамбыл ауданында орналасқан бұл мектеп-лицейде 1070 оқушы мектеп табалдырығын аттаса, оның 140-ы бірінші сыныптар екен. Білім күніне орай Аса ауылында өткен салтанатты жиынға облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Бейхұт Жамангөзов та қатысып, балаларға сәттілік тіледі. Тағы да бір ерекшелігі биыл осы балаларды қайтадан мектепке барған бүлдіршіндерге әліппені қайтадан қолданысқа енуі. Мына осы күнде барша мектеп табалдырығын аттаған жас бүлдіршіндерге білімдерін жақсы шыңдап,
ертең біздің мемлекетіміздің әлеуметтік экономикалық жағдайын көтерердей үлкен ер азамат боп, білімде ер азамат боп шығуларына тілектеспін. Алғашқы қоңырау Шу ауданында да соғылды. Биылғы жаңа оқу жылында аудан бойынша 20891 оқушы болса, оның ішінде бірінші сыныпқа 2206 оқушы мектеп табалдырығын аттап отыр. Мектеп табалдырығын аттаған 65 оқушы бірінші сыныпта жаңартылған білім мазмұны, оқу жоспарлары және оқу бағдарламаларымен қамтылмақ. Мен Тұрар Рысқұлов мектебіне алып келіп отырмын. Өте барлық жағдай жасалған. Мына індетке байланысты да сақтау нелері жасалынған. Ауыл әкімі, Шу районының әкімі келіп қатысты. Енді осы балаларымыздың жақсы оқып, осы мектептен жақсы білім алып шығуына тілектеспін. Биылғы оқу процесі былтырғыға қарағанда біршама өзгерген. Мысалы, мектепке келген оқушылардың қызуын тексеріп, денсаулықтарын бақылауда ұстау үшін арнайы медицина қызметкері еңбек етеді. Мерке ауданында өткен іс-шараға аудан әкімі Руслан Маратұлы қатысып, оқушыларды арнайы құттықтады. Жалпы ауданда 17500 бала мектеп табалдырығын аттады. Оқимыз ба? Иә. Жақсы оқимыз ба? Иә. Ай, молодец. Жақсы оқыды мектеп. Ремонтта айтып беріп, осыған қарай оқу керек қалма. Жақсылар болсын. Ал Қордайда алғашқы қоңырау 3195 оқушыға бірінші рет сыңғырылады. Салтанатты жиында қасқатар сап түзелген оқушыларға аудан әкімі Рүстем Рысбайұлы салтанатты түрде әліппе оқулығын таратты. Сынып жетекшісі Мұсабаева Гүлсім Қалиқызы, бастауыш сынып мұғалімі, педагог сарапшы, педагогика саласындағы еңбек өтілі 16 жыл. Жаңа оқу жылындағы құттықтаулардан кейін егемен елдің болашақ ұрпақтары, мектепке енді ғана қадам басқан бірінші сынып оқушылары жалықпай білім іздейтіндіктерін жеткізіп, өлең шумақтарын оқыды. Биыл аталмыш мектеп гимназияның бірінші сыныбына 175 оқушы барса, олардан 4 қазақ және 3 орыс сыныбы жасақталды. Сапар Жамал Орызбекова, Сараптайм. Сондай-ақ мәдени жаңалықтарға да тоқтала кетсек. Қазақстан Республикасының Конституциясы күніне арналған іс-шаралар легі аудан ауылдарда да жалғасын тапты. Мерекеге орай бірнеше нысандар ашылып, қолданысқа берілді. Мәселен, Шу және Мерке аудандарында асырлатып салынған үй иесіне берілсе, Қордай ауданында жасөспірімдерге арналған клубтың тұсауы кесілді. Ал көне Тараз келбеті биыл ерекше көркейе түсуде. Сәулетімен талайда тамсандырар нысандар саны артты. Шаһарды абаттандыру және көркейту шаралары аясында Таразға тарту жобасы жүзеге асырылуда. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың бастамасымен қолға алынған 42 жоба ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған. Сондай-ақ облысымызға белгілі өнертапқыш өзінің жойқын жарылыстарды алдын алатын құрылғысының жаңаша түрін ұсынып отыр. Ақсақал өзінің жаңалығын үлкен ғылыми жетістік санайды. Еске сала кетейік, осыған дейін зейнеткердің тың табысын, яғни өрт сөндірудегі елдегі жоқ құрылғысының сызбасын көрсеткен болатынбыз. Әріптесім Диана Орынбасар осы аптаның мәдени жаңалықтарын саралап көрді. Сюжеттен көріңіз. Ата заңымыздың арқасында еліміздің іргесі бекіді. Халқымыздың татулығы мен қоғамдық саяси тұрақтылығы нығайды. Меркіде өткен мерекелік шараға қатысқан аудан басшылары ата заңды ардақ тұтқан өнегелі еліміз өркендей берсін деп ізгі тілектерін арнап, ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосқан бірқатар азаматтарды құрмет грамотасы және алғыс хаттармен марапаттады. Сондай-ақ мереке күні Кенес ауылында асарлатып үй салу жобасы аясында Әубәкіровтер отбасы баспаналы болды. Асарлатып салынған жаңа 5 бөлмелі үй сондай-ақ ауылдағы мешіт жанындағы жаңадан соғылған асхана пайдалануға берілді. Ата заңымыздың күнімен орайлас болып отқан осы асарлатып осы ауылымыздың бір тұрғынына осындай үй ұсынып, осындай жасап жатқан ауылымыздың тұрғындарына рахмет айтып отырып, осы өсіп өніп ырыс қайда барасың десе ынтымақ бірлікке дейді. Мына ынтымақ бірлігіміздің арқасында ауылымыздың азаматтарының осы бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып осындай ынтымақты тірлік істеген арқасында ауылымызда өсіп өркендеп осындай асарлатып бірнеше үйлер соғылып жатыр.
Конституция күні қазақи қаймағы бұзылмаған Шу ауданына қарасты Мойынқұм ауылында да бір отбасы қоныс тойын тойлады. Себебі асырлатып салынған кезекті үйдің кілті табысталды. Бүгінде аудан халқы белсенділік танытып, қайырымдылық жасау салтын қолға алған. Бұл шараға Шу ауданы әкім орынбасары Әлихан Балқыбеков қатысып, құттықтау сөз сөйлеп, қуаныштарымен ортақтасты. Анамыздың үйінде тұратынбыз. 2017 жылы үйіміз оқ жағдайдан өртеніп кетіп, халқымыз осы әкімшілік көмектесіп үй тұрғызып берген болатын. Осы кісілерге көп-көп рахметімді айтамын. Енді биыл міне асарлатып, осы анамыз көп балалы ана болғандықтан асарлатып бір баласына тағы бір үй салып беріп отыр бізге. Осы өзіміздің 3 баламыз бар, 18 жасқа толмаған. Халыққа, әкімшілікке ұйымдастырып отырған көп-көп рахметімді айтамын. Ал мереке күні Қордай ауданында Жас Қыран спорт клубы ашылды. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың тапсырмасына сәйкес жүзеге асқан тың жобаның құрылымы да өзгеше болмақ. Көп салалы болып құрылған клубта 16 жаттықтырушы 400-ден астам баланы қабылдап, спорттың 9 түрінен тегін даярлайтын болады. Атап айтқанда, бокс, дзюдо, қазақ күресі, еркін күрес, грек-рим күресі, таэквондо, волейбол, футбол және футзалдан балалар осында жаттығатын болады. Ақысы жаттығатын балалар үшін мұнда барлық қолайлы жағдай қарастырылған. Осын бізді қолдап демеп отқан ел ағаларымызға, мемлекет басшыларымызға алғысым шексіз. Балаларымызды тек залға әкеліп, бәрі тегін, ешқандай төлем ақысы болмайды. Залдарымыз өте таза, кейін. Балаларымызды тек қана әкеліп, спортқа ұйымдастырсаңыздар болды. Қордайға былтырдан бері қыруар қаржы бөлінгені белгілі. Оның спорт саласына да осылайша шарапаты тиюде. Тұңғыш президент саябағындағы жасанды көлде талай жылдан бері жөндеу жүргізілмей тозығы жеткен болатын. Оны қалпына келтіруді таразға тарту жобасы аясында Шу мен Қордай аудандары өз мойындарына алған. Қазір аумақты толығымен жаңартып, заманауи келбетте ел игілігіне табыстады. Сондай-ақ тұрғындардың сүйікті орнына айналған амфитеатр да күрделі жөндеуден өтіп қайта пайдалануға берілді. Облыс әкімінің бастамасымен осы таразға тарту жобасы қолға алынған болатын. Онда осы мынау қала аумағындағы абаттандыратын, көріктендіретін жерлер таңдалып, участке-участке бөлініп, әлгі мынау осы жоба аясында 10 аудан мен 15 басқармаға бөлініп берілген болатын. Сонымен қатар бұл жобаға осы өңіріміздің белгілі кәсіпкерлерінде атсалысты. Жоба шеңберінде облыс орталығында аллеялар, скверлер, түрлі демалыс орындары салынып, тұрғындардың қуанышын еселеуде. Аталған жұмыстар бюджет қаражатынан тыс, демеушілер есебінен жүзеге асырылып жатыр. Бұрын бос жатқан орындарға жарық шамдар мен қоқыс жәшіктері, көлік тұрақтайтын орындар мен жаяу жүргіншілер жолы да салынған. Соңғы үлгідегі скверге тұрғындар дән риза. Балалар деген ойнап жақсы болып қалды. Кешке қарай ертеңді-кеш осы жерде келіп балаларды ойнатамыз. Рахмет. Ризамыз. Мұнда соққаны қатынады. Мен күнде есік алға шығып, осыяққа тренеровка жасауға келемін. Бәріміз осыяқта футбол ойнаймыз. Бәріміз ризамыз. Үлкен балаларға, мектеп жасындағы оқушыларға жақсы болды. Мына жерде волейбол ойнайтын жер бар екен, футбол ойнайтын жер бар екен. Олар да күндіз-түні уақытылы келіп, осы жерде көңілді уақыттарын өткізеді, денсаулықтарын нығайтады. Атап өтерлігі, биыл таразға тарту жобасы аясында барлығы 42 нысанды қамту жоспарланған. Қала күні қарсаңында тағы бірнеше орын абаттандырылып қолданысқа берілмек. Жұмыс толығымен жыл аяғына дейін аяқталады дейді мамандар. 40 жыл жылу жүйесінде жұмыс істеп зейнетке шыққан Марат Аюбаев ғылымда өмірдің 30 саласына қатысты 30 жаңалық таптым дейді. Соның біріне тоқталар болсақ, жақында ғана Байзақта орын алған секілді оқ дәрі қоймаларының жарылысын алдын алу. Яғни өнертапқыш Марат аға жарылғыш заттарды сақтайтын арнайы ыдыс ойлап тапқан. Ыдыстың іші инерттік газбен толтырылады екен. Сол қоймаларды ішінде сол соған арналған ыдыс болу керек. Қойманың ішінде ол ыдысты, жаңа сол ыдыстың ішіне жаңағыларды салып, мысалы мина, прототанкі дейді, пехотный, соны әрқайсысын салып, сол ыдыс герметичный болады, қақпағы бірақ қашылатын болады, үстіңгі жағы. Солған біз инертный газды толтырамыз. Сонда инертный газ толғаннан кейін барып, жаңа ауаны қыстырып береді ғой. Сол жаңа біздің жарылыс заттар инертный газдың ішінде болады. Орналасады. Онда ешқандай жарылыс болмайды.
Зейнеткердің сөзінше, аталмыш газдың еш зияны жоқ. Қоймадағы заттар көп жылдар бойы еш кедергісіз сақталып тұра береді. Мына инертті газ өрт жанбайды, өртті қолдамайды. Сонда инертті газды пайдаланып, біз жарылысты өртті болдырмаймыз. İnertti gazın içinde ağır inertti gaz var. Kömür kışkıl gazı, ol bir jarım ise ağırdan ağır. Argon 2 ise ağır. Kripton 400, ksidon 5 ise ağır. Sonunda sol ağır inertti gazdı paydalanıp, biz örtti boldırmayız. Bırak bu өнертабыс әзірге тек қағаз жүзінде тұр. Себебі құрылғыны жасап, іске асыру үшін қомақты қаржы қажет. Зейнеткер біраз табалдырықты тоздырдым дейді, бірақ ешкімнен қайыр жоқ деп қынжылады. Сондықтан да өнертабыс қазір ұсыныс қана, ал оның жүзеге асу аспауы уақыт еншісінде. Қалам сынды сия кепті. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері белгілі жазушы Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Несіпбек Дәутайұлы өмірден өтті. Санағалы ғұмырын ел руханиятының дамуына қазақ әдебиетінің өркендеуіне арнаған нар тұлғаның қазасы қалам ұстаған қауымның қабырғасын қайыстырды. Талай талантты жастың шығармашылығының шыңдалып, тілеп ұшуына жол көрсетіп бағыт-бағдар бере білген Несағаңның жарқын бейнесі жұрт жадында мәңгі сақталады. Несіпбек Дәутайұлы 1947 жылы Қордай ауданы Киров атындағы колхозда өмірге келген. Қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, аудандық, облыстық түрлі газеттерде қызмет атқарды. Соңғы жылдары Жамбыл әдеби көпшілік журналының бас редакторы болды. Қазақстан жазушылар одағының Жамбылдағы филиалын басқарды. Құрмет орденінің иегері, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты. Несіпбек Дәутайұлы түрлі әдеби аламандарда дара шапқан қаламгер. Оның шығармалары талай бәйгенің бас жүлдесін алды. Ол «Ақ көгершін», «Алмағашының бұтағы», «Әнім сенедің» атты повестермен, «Құдірет пен қасілет» романының авторы. «Көгілдір көйлекті келіншек», «Ойынды еті» 10 бөлек кітаптары жарық көрген. «Екі томдық таңдамалысы», «Аты жоқ әңгіме», «Кісі иесі» кітаптары мен Түркияда шыққан «Жол» кітабы да оқырманның игілігіне айналды. Оның «Құдірет пен қасілет» атты романы да әдебиетшілер байқауында жоғары бағаға ие болған. Қоғамға берері, оқырманға жазары, әлі де көп дейтұғын жазушының бейнесі енді сағым ғана. Құрметті көрермен, бізде осы тұстан тізгінді тарттық. Келер сенбінің кешінде жолыққанша ел аман жұрт тыныш болсын, аман сау болыңыздар.